Қазақтың мақал мәтелі. Казахские пословицы и поговорки. Көз жеткізер. Көз жеткізбегенді сөз жеткізер. Доведет глаз. Не доведет глаз, доведет сказ. Ала жағым кетсе де, айтар шағым кетпесін. Лучше лишиться возврата долгов, чем потерять недосказанность слов. Піл көтермегенді тіл көтереді. Неподъемный груз слона способны выдюжить слова. Жатып сөйлеген жігітке жараспайды. Джигиту негоже беседовать лежа. Сөйлей білмеген кісіден үре білген ит артық. Чем человек, что слов не знает, лучше собака, которая лает. Ойнап сөйлесең де, ойлап сөйле. Говори, болтай, шути, но за речью все ж следи. Киім кірі жуса кетеді, көңіл кірі айтса кетеді. Стирка смывает с одежды грязь, душевную грязь смывает сказ. Тіл алмасқа сөз айтсаң, адам таппас жауап айтар. Непослушный найдет в ответ слова, которых и в речи-то нет. Аузымен астау шапқан, қолымен жаңқа жара алмас. Языком корыто вырезает, а как щепку расколоть, не знает. Ашуың келсе, қолың тарт, айтпас жерде тілің тарт. В гневе не пускай руки в ход, где надо молчать, закрой рот. Жігіт жауда өлер, шешен дауда өлер. Гибнет джигит во время раздора, златоуст во время спора. Ауруда шаншу жаман, сөзде қаңқу жаман. В болезни беспокоит резь, в речи сплетни и лесть. Алдына келгенін жеу, айуанның ісі. Аузына келгенді сөйлеу, ақмақтың ісі. Зверь грызет, что на зуб попадет. Глупец плетет, что на ум взбредет. Шал, шалдың сөзі бал, старость – лед, слова старца – мед. Жүзден біреу шешен, мыңнан біреу көсем. Один из сотни ритор, один из тысячи лидер. Сценарийдің авторы, аударған, оқыған Бекет Қарашин. Автор сценария, переводчик, чтец Бекет Карашин.